Сәлем барлығына. Мынау көпшілік қойып жатқан өзекті мәселе бойынша, сұрақ бойынша мен осы видеоны арнағым келіп жатыр. Ол Америка Құрама Штаттарына шақырту қағаздары. Интервьюда Америка Құрама Штаттарының елшілігінде көрсететін сіздердің маңызды құжаттарыңыз. Егер де сіздің Америкаға сапарыңыз туризм емес, басқа да мысалы оқу, выставкаға бару, белгілі бір бизнес семинарлар, немесе мына work and travel бағдарламасы бойынша тәжірибе алмасу, студенттерге арналған 3 айлық мемлекеттік органда істейтін немесе белгілі бір салаларда жұмыс істейтін адамдарға компаниялардан шақырту қағаздары бойынша көпшілік адамдар айтады, маған интервьюді, посольствоға интервьюға жазылу үшін қызмет қажет емес, маған тек қана бағанаға айтқан шақырту қағазы керек. Сол секілді Apollo KZ деп мен аштым, және Apollo KZ Instagram арқылы, қазір Instagramда пустой, мен жаңадан жариялай бастаймын. Сол жерде шақырту қағаздары туралы, қандай клиенттерге қандай шақырту қағаздарын жасадым, сол жөнінде нақты ақпаратты тек сол порталдан ғана сіздер ала алатындай нәрселер жасағым келіп жатыр. Қалай жасауға болады, сол жерінде қысқаша сіздерге мәлімет беріп өтейін. Бір ғана мәлімет, бүгін мен студенттік виза бойынша туралы айтамын. Сіздер мысалы дейік, біздің офисқа келдіңіздер, немесе өздеріңіз оформить етіп жатсыздар визаны, сіздерге оқу орнынан F1 виза, студенттік визаға тапсыру үшін шақырту қағазы керек. Apollo KZ сайтында немесе маған жеке өзіме хабарласып, кішкене консультация алсаңыздар болады. Қандай шақырту қағазы қажет сізге, не үшін қажет, сол жөнінде сіздерменен кішкене сұхбат жүргізсек болады. Студенттік визасы мысалы туралы айтайын, сіздерге тіл курстарын Америка Құрама Штаттарында, белгілі бір штатта, белгілі бір оқу орны, университет, колледж болсын, академия болсын, сіздер білім алғыларыңыз келіп жатыр. Мен сіздерге ссылка жіберем, немесе ол ссылка Instagram парақшада көрсетіліп қойған, осы видеоның описаниясында тұр, Apollo KZ-тің Instagramы. Сол жерде форма тұр, сол формада бүкіл нәрсе көрсетілген. Студенттік виза бойынша қандай оқу орнын, қай штатта, соңында договор, одан кейін шақырту қағазына кететін шығындар туралы барлық нәрсесі сол жерде көрсетілген. Сол форманы толтырасыздар. Одан кейін Америка Құрама Штаттарынан сіздерге 2 аптаның көлемінде мен оқу орынға түсіріп, квота алып, қажетті документтерді толтырғызып, сіздерге Қазақстанға сол анкетада көрсеткен тұрғылықты адрестеріңізге қазпочта арқылы документтеріңіз жіберіледі. Сол документтерді алып, сол документтердегі информацияны сіздер посольствоның сайтына кіру арқылы интервьюға жазылып, интервьюді өтсеңіздер болады. Бұл жерде тек қана оқу орнынан емес, өзге де тағы да қосылады. Мен қазір соған видеолар арнағым келіп жатыр. Біртіндеп барлығын арнай беремін. Қай жерден қандай пригласительный алуға болады, қалай кіруге болады деген секілді ақпараттар. Егер де видео ұнаған болатын болса, лайк басыңыздар. Түсінбеген сұрақтарыңыз бар болатын болса, осы бойынша комментарийға жазыңыздар, сіздерге жауап беруге тырысайын.